Армардақты әлеумет Атырау арнасының көрермендері. Қайырлы күн, қымбатты телекөрермен, тікелей эфирде бізбен бірге бағдарламасы. Бүгінгі тікелей эфирдің тізгінін ұстайтын әріптесім Бекзат Ғажапбекқызы және мен Нұржан Төлендіұлы. Арнамыздан алыстамай бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі қасиетті жұмада тілеген тілектеріңіз қабыл болғай, бізді көріп отырған жалпы Қазақстан жұртшылығына, әр отбасына бақыт, береке, шаттық, мереке тілей отырып, біз бүгінгі хабарды бастаймыз. Біз тікелей эфирдеміз, сондықтан бүгін біздің студиямызға келетін қонақтарға өздеріңіздің сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады, құттықтауларыңызды да арнасаңыздар болады. 45-87-75 біздің байланыс телефонымыз, Атырау қаласының коды 871-22. Бүгінгі тақырып ел ертеңі білімді ұрпақ деп аталады. Білімді ұрпаққа, жалындаған жастарға елдің, мемлекеттің, ұлттың артып отырған сенімі салмақты әрине. Сол салмақты көтере білетін бірегей білім иелері, халықаралық, республикалық білім бәйгелерінде топ жарып келген Атыраудың ақылды оқушылары Атырау арнасында қонақта. Қояр сауал тілектеріңізді әрине жолдай бергейсіздер. Алғашқы қонағымызбен таныс болыңыздар. Әлшер Оспанов, Назарбаев зияткерлік мектебінің 10-шы сынып оқушысы. География пәнінен Қазақстанның республикалық олимпиадасының алтын медаль егері. Қазақстан бойынша республикалық құраманың қатарында 4-ке енген озат оқушылардың бірі. Әлшер, қош келдің. Қош көрдік. Ақтөбеде өткен республикалық олимпиада тұрғысында айтып өтсең, қалай өтті? Қанша оқушы қатысты? Тартысты болды ма? Бірінші орынды алу қаншалықты қиынға соқты? Осыдан бастайық. Әрине тартысты, себебі бұнда өзінің облысындағы, өзінің мектебіндегі ең мықты, ең дарынды оқушылар жиналған болатын. Негізінен 800-ден астам оқушы болған, бірақ ол 800-ден астам оқушының әрқайсысы әртүрлі пәндер бойынша бөлінген болатын, және класстар бойынша бөлінген болатын. Менің негізі конкуренттарым, яғни 10-шы сыныптағы география пәнінің мүшелері негізінен 50 адамды құраған болатын. Сол 50 адамның арасында 3 адамға алтын берілген, 6 адамға күміс, және де 9 адамға қола берілген болатын. Негізінен олимпиада Ақтөбе қаласында өткен болатын. 15-ші наурыз бен 20-ші наурыздың арасында өткен болатын. География олимпиадасы 3 турдан тұрады. Бірінші тур ол мультимедиялық тур, екінші тур ол жазбаша тур, және үшінші тур ол далалық тур болады. Сол далалық турдың барлығы Ақтөбедегі арнайы парктарда, резиденцияларда өткен болатын. Ал қалған 2 тур Ақтөбе қаласының Назарбаев зияткерлік мектебінде өтті. Жеке-жеке тоқталып өтсек? Бірінші тур ол мультимедиялық тур. 30 сұрақ беріледі, және де әр сұраққа 1 минут уақыт қана ойлануға беріледі. Аудиторияда жедел жауап беру керексің. Жедел жауап беру керексің. Аудиторияда 1 монитор ғана болады. Сол монитордан қарап, сол уақытта сен жауапты жазу керек боласың. Өзіңе түртіп алу керек боласың. Оның ішінде 30 сұрақтың жартысы ағылшынша, жартысы қазақ тілінде беріледі. Қазақ сынып оқушыларының қазақ тіліне, орыс сынып оқушыларының орыс тілінде берілген болатын. Соның қорытындысы бойынша мен 2-ші ма, 3-ші ма орында тұрған болатын. Бірінші кезең бойынша. Бірінші кезең бойынша. 3-ші абсолют, яғни ол алтынға ілігіп тұрдым. Содан кейін 2-ші тур болған болатын. 2-ші турда 5 сұрақ, 5 тапсырма. 5 тапсырманың әрқайсысына 10-10 балдан беріледі. Күрделі сұрақ. Күрделі сұрақтар. Оның барлығы географияның тек қана қаймағы емес, оның астындағы ең терең қатпар-қатпарының барлығын білу керек боласың. Сол 50 балдың ең жоғары көрсеткіш бізде көрсеткен Ақтөбенің оқушысы болған, ол 29 бал алған, 50 балдан. Мен содан кейін тұрдым, 25 бал алдым. Жартысын жинадыңыз? Жартысын жинадым, бірақ жартысының өзі ол үлкен жеңіс, себебі оның ішіндегі сұрақтар өте күрделі. Оның ішіндегі барлығын білу ол мүмкін емес. Себебі бүкіл әлемді ғана білу керексің сен. Содан кейін 3-ші тур, далалық тур. Бізге арнайы бір жердің космоснимкін берген болатын. Сол космоснимк бойынша бізді сол жерге апарды. Ол дейтін салтанат сарайы болды Ақтөбе қаласының. Ақтөбе қаласының салтанат сарайын біз өлшеп, масштабын анықтадық. Сол масштабын космоснимкпен салыстырдық. Сол жердегі бүкіл нысандардың несін өлшесін, қабырғаларын, олардың ұзындықтарын, олардың биіктіктерін барлығын топографтардың жұмысы ғой. Топографтардың жұмысы. Содан кейін соның барлығында бізге бір 30 минут және 1 сағаттың арасында ғана уақыт беріледі.
барлық жұмысты түртіп алғаннан кейін, барлығын істеп алғаннан кейін ішке алып келеді. Сол жерде камералық тур болады. Камералық турда жаңағының барлығын сен А3 қағазына түсу керек боласың. Яғни план сызу керексің. Жаңа планның топографиялық барлық шарттарды барлығын сақтап отыра, соны салу керек болды. Үш алтын медальдің иегері біреуі сіз болдыңыз. Осы жылы бір айта кететін жайт, Назарбаев зияткерлік мектептері ол облыс болып саналмайды, ол бөлек шығады. Яғни бізде облыстық тур дейтін, жерлік тур дейтін болады. Бірден республикаға барасыздар. Тек мектептен озып шықсаң болды. Жоқ. Бізде арнайы барлық ништардың арасында өткізіледі. Алматы қаласында ол жерлік олимпиада деп аталады, сетевая олимпиада. Оның ішінен де тек қана 2 бала таңдалады. Мысалы, бүкіл Назарбаев зияткерлік мектептерінің арасында. География 10 сыныптан тек қана 2 бала таңдалады. Немесе 3 бала таңдалады кейде. 10 сыныптарына 3 бала таңдалды ғой, сол үшеуімізде алтын алдық. Біз Назарбаев зияткерлік мектептері. Біреу Ақтөбе. Біреу Ақтөбе. Ол да Назарбаев зияткерлік мектебі. Ол да Назарбаев зияткерлік мектебі. Сосын біреу Павлодардың оқушысы, ол да Назарбаев зияткерлік мектебі. Және де мен үшеуміз топ жардық. Және де негізі географтардың құрамасында Назарбаев зияткерлік мектебінің 10 оқушы болған. Сол 10 оқушының барлығы түгелімен орын алды. Ол 10-ның 6-ы алтын, 3 күміс және де 1 қола. Алда енді халықаралық олимпиада. Бұйырса, 30 шілде мен 5 тамыздың арасында Гонконгта өтетін болады. Оған да тек қана алтын алып қана бара салмайсың. Ол үшін алтын алған адамдардың ішінде топ жарып шығу керексің. Яғни мықтысының мықтысы болу керексің. Және Қазақстанды қорғайтын төрттіктің қатарына кіру керексің. Кірдіңіз бұйырса? Бұйырса кірдік. Сәтін салып енді Гонконгтан да алтын алқа тағып келіп, Атырау арнасынан сүйінші сұрауға біз тілекшіміз. Дайындық қалай болып жатыр? Қалай дайындаласыздар жалпы енді? Жалпы біз шет елдердің материалымен дайындаламыз. Енді ағылшынша өтетін болғандықтан біз жаңа Гонконгта, мысалы ақш-та, Европа елдерінде, біздің ТМД елдерінде білім беру жүйесі әртүрлі. Бізге беретін ақпарат әртүрлі. Сондықтан біздер Гонконгқа баратын болғандықтан біз Қытай мәдениетіне кіру керекпіз, біз Гонконгтың мәдениетіне кіру керекпіз, біз оларды түгелімен зерттеу керекпіз. Әрбір Гонконгта ашыңда, әрбір Гонконгтағы ғимаратты білу керекпіз. Олардың экологиялық проблемалары Гонконгтың климаттық жағдайы, Гонконгтың климаттық қатер қауіптері қандай болуы мүмкін Гонконгта. Соның барлығын білу керекпіз. Бірақ тапсырма тек қана Гонконг бойынша келмейді. Әлем бойынша келеді. Әлем бойынша келеді. Бірақ далалық тур Гонконгта өтетін болғасын. Бәрібір сол жерде білу керек. Қаншалық зерттеп үлгердіңіз Гонконг? Бізде республика олимпиада біткеннен кейін, жаңа Қазақстанның құрамасына іліккен оқушылардың барлығын Алматыға, Казгуға шақырған болатын. Сол жерде 2 апта болдық. Күн сайын жаңа мұғалім, күн сайын жаңа профессор өзінің пәні бойынша бізге ақпарат берген болатын. Солардың әрқайсымен біз отырып Гонконгты да зерттедік. Олардың, мысалы, біреу туризм болса, Гонконгтың туризм зерттедік, бүкіл әлемдік туризм туралы айттық. Біреуі, мысалы, климаттық қауіп қатерлер туралы болса, біз, мысалы, Гонконгтағы цунамидің рискі туралы зерттедік. Тағы да сондай зерттеп, негізінен көп ақпарат жинадық. Бірақ ол әлі жеткіліксіз. Шілдеге дейін біраз халықаралық жарыста тәжірибеңіз бар ма жалпы? Қатысып пеңіз бұрын соңды шетелге шығып? Мен бірінші рет шығып тұрмын. Республика олимпиада бірінші рет шығып тұрмын. Себебі 9 сыныпта географиядан қатысқан кезде мен желілік олимпиада 3-ші болып қалдым да. 3-ші болып мен күміс иелендім, бірақ республикаға шыға алмай қалдым. Менде 1 балл ғана жетпей қалды. 1 жыл дайындалған екенсіз ғой? 1 жыл дайындалып. Яғни 1 жыл дайындалып, табандылық таныттыңыз. Бірден алтын алып, бірден халықаралыққа баратын. Ал енді зерттеп үлгерген боласыз халықаралық олимпиадада. Қай елдің географтары мықты жалпы? Жалпы алдыңғы жылғы олимпиадада негізі халықаралық олимпиада 15 адамға алтын беріледі. Сол 15 адамның ішінде ең бірінші болып тұрған ол Ален Коспанов дейтін Ресей құрамасының адамы, оқушысы болған. Ол қазір бітіріп кетті. Бірақ Ресейдің қатысушылары үнемі жоғары орындар алады. Және айта кететін Румыния, немесе Хорватия, олар да өте мықты. Сонымен қатар енді Қытайсыз ешқай жерде болмайды. Себебі Қытайдың халқы 1 миллиард жарымнан астам, және олардың сапа жағынан өте мықты олар. Сондықтан Қытай, ақш, Канада осы негізі жетекші елдердің оқушылары ғой.
Қазақстаннан бұрын қатысып жүргендерде Қазақстан қазір 4-ші жыл қатысып жатыр. Менің өзімнің таныстарым бар, менің мұғалімдерім бар. Мұғалімдерім дегенде енді жас арасы тек қана 2 жыл, бірақ соның өзіне ағаларым, апаларым деп мұғалім ретінде көремін, себебі олар маған тәлім берген, өте көп ақпарат берген болатын, олар дайындаған болатын мені. Бірақ өкінішке орай бізде 4 жыл қатысқанның өзінде тек қана бір ғана бала қола алып көрді, ол Лисаковскийден шыққан бала. Күміс, алтын деген жоқ, яғни. Күміс, алтын дейтін жоқ, себебі конкуренция. Сол үрдісті бұзыңыз сіз. Бұйырса. Қарагөз қазақ балаларда географияны, жағрафияны жақсы білетін танытып, алтын алып қалып келіңіз. Енді ағылшын тілінде өтеді деп жатсыз. Яғни ағылшын тіліне сақадай сайсыз, сөйлейсіз, жазаласыз. Біздің мектепте 10-шы сыныптан бастап негізі сабақтың барлығы ағылшын тілінде өтетін болған. Сондықтан именно академиялық ағылшын тіліне мен дайынмын деп ойлаймын өзімді. Бәрекелді, сол дайындығыңыз өз жемісін берсін. Француз тілінен де хабардар деген естіп жатырмыз. Шығармашылыққа жақын дегенді естіп жатырмыз. Рас, себебі біздің мектепте осы 9-шы сыныптан бастап 4-ші тіл енгізілген болатын. 4-ші тіл қазіргі 10-шы сыныптар, яғни мен француз тілін оқып жатыр, ал қалғандары Қытай тілі. Таңдау еркіне байланысты. Таңдау еркіне байланысты, бірақ 10-шы сыныптар барлығы. Сіз неге француз тілін таңдадыңыз? Кішкене романтикаға, лирикаға жақын болып тұр ғой жаныңыз. Жоқ, француз тілі таңдау бізге міндет болатын, себебі біздің мектебімізге арнайы тапсырма берілген болатын француз тілінде спектакль қою. Және де ол спектакльді біз сәтті қойып шықтық. Notre-Dame de Paris дейтін спектакль. Яғни барлығыңыз білетіндей Париж қаласындағы Notre-Dame соборында болған оқиға туралы. Сол спектакльде мен басты рөлдердің бірін сомдаған болатын. Кімнің рөлінде? Мен Фебюстің рөлін ойнадым. Фебюст дейтін ол... Қандай кейіпкер? Негізінен 4 басты кейіпкер бар. Ол бір қыз, Эсмеральда дейтін, және де 3 еркек. Діни қызметкер, құбыжық бар, ғашық жігіт. Біреу, шіркеу қызметкері, және де мен Фебюст дейтін өзінің бос сезінетін, әрқасан негізінен соғысқа барып білген, өзі офицер, өзін мықты санайтын адам. Осы 3 жігіттің арасында талас өтеді. Сол таласының ішінде негізінен спектакль сол таласы туралы ғой, осы 3 жігіттің бір қызға. Сонда мюзиклдағы өзімдің шырқап бермекшісіз. Француз тілінде. Ал мархабат тыңдайық ендеше. Мен Фебюстің жаңағы 3 жігіт жиналып бірге Эсмеральдаға өлең арнайды. Эсмеральданың әдемілігі туралы, Эсмеральданың жаңағы қалай оған ғашық болған туралы. Айтайын деп жатсыз. Бірақ қазақша тондағы өлең емес, ол қалай айтуға болады тіпті. Сөзбен жеткізе алмайтын сияқтысыз, әнмен жеткізіп көрейік. Belle, malgré ce grand devinois qui vous ensorcelle, la demoiselle se vit qu'une son pucelle. Quand ces mouvements me font voyager mes émerveilles, sous son jupon couleur de l'arc-en-ciel, ma Dulcinelle se me voudra infidèle, avant de vous d'amener jusqu'à l'autel. Quel est l'homme qui détournerait son regard d'elle? Ce qu'elle est mon fille jusqu'à l'autel. Ô fleur de lys, je ne sais pas, je mène foi. Je mène si, c'est mon amour d'Esmeralda. Эсмеральдаға арнаған өлеңі. Кел деген жерін түсіндік. Өзіне шақырып жатқан. Рахмет Әлішер, алдағы Гонконгта өтетін халықаралық олимпиадада тағы да алтын алқаны тағып, Атырауға, жалпы Қазақстан еліне сүйінші хабар алып келуіңе тілектеспіз. Рахмет. Көп тілді білсең, сонша жұрт, сонша байсың дейді ғой. Байлығың молая бесін, рухани қазынаң ортаймасын. Аман жүр. Алтын уақытыңды бөліп келгенге алғыс шексіз. Рахмет. Ал біз көрермендермен қоштаспаймыз. Дәл қазір сәлден соң қайтадан жүздесеміз. Студиямызға тағы да Атыраудың намысын қорғаған өрендер, білімді жастар қонақта болады. Бізбен бірге болыңыздар.